Айтыңыз, айтыңызшы. Міне, Белурон. Күнде ішу керек адам баласы. Бүкіл суставқа, бүкіл денеге, негізі суставқа арналған зат, керемет зат. Мына бір стакан былай құйып аласыз. Міне. Қазіргі заманда мына бір стаканы 38 уколдың орнына жұмыс істейді. Мә, керемет екен. Иә, 38 укол. Бір уколым жоқ дегенде 50 мың тұрады. Тек бір жерге. Мына 38 укол. Сосын мына бүкіл денеге, бүкіл суставқа, шашыңа, көзіңе, миға, мына бүкіл денеге ғой істеп тұрады. Аяқ ауыратын қыздарға айту керек екен. Аяқ ауырады, Аяқтарын ми баса алмай. ауырады, көз көрмейтін, құлақ естімейтін, бәрін айту керек, бәрі ішу керек. Сол, мен күнде ішемін осыны. Аллаға шүкір, жасым 57-ге келді. Рахмет көп көп. Жақсы, сау болыңыз.